Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Төрттілік неге қасиетті екенін білетін боламыз. Нұх пайғамбар қазығұртқа келіп, тоқтаған соң хайуандар мен жәндіктер кемеден шығуға таласа бастады. Сонда Нұх пайғамбар: бәрің де шығасыңдар, асықпаңдар. Тек адамзатқа қажет төрттілікті алдымен шығарайын. Өйткені олар адамның кисе киімі, ішсе сусыны, жесе тамағы, жатса төсеніші болады, деді. Сонда манадан бері тағаты қалмай тынышсыз тұрған екі жылқы есік аузына бұрын жетіпті. Нұх, тұлпарым-ай, жақсылығыңды адам баласынан аяй көрме. Жаратқан ем жаныңа адалдық беріп, тіршілік иесінің қанатымен қанағаты бол, деп екеуінің жалынан сипап кемеден шығарды. Пайғамбардың мейірімі түске соң жылқының жалы жұмсарыпты. Жылқы жығылған кісіге жалын төсейді деген сөз осыдан қалыпты. Есік алдына екінші боп маңырап қой келді. Момын жануарым, бәледен аулақ бол, басыңа топалаң келмесін, деп оның жонынан сипап өріске жіберді. Нұхтың қасиетті қолы тигесін қой берекелі жануарға айналды. Үшінші боп есікке тие келді. Оның маң-маң басқан жүрісін көріп: пай-пай, жампозым-ай, асықпай басып ақырын келесің, артыңнан сарып келсе де асығар емессің-ау. Келең көбейіп, матауың кең болсын, деп шуда жүнінен аялай сипап кемеден шығарды. Нұхтың қолы тигесін шудасына кие дарыды. Сол себептен адам оның шудасын табанға баспай қадірлейді екен. Нұх тиенің қарасы көрінбей кеткенше қимай ұзақ қарап тұрды. Бұл қимастық сезімі аруанаға да тарыпты. Ол да баласын қимастан ішінде 12 ай сақтайтын болыпты. Төртінші түлікті шығару үшін Нұх пайғамбар кеменің ішіне қарады. Кемеден шыққысы келмей, бір бұрышта жатқан екі торпақты көрген. Нұх: әй сүтті бұлақ сиырларым, бұл жатыстарың қалай? Қанекей, шығыңдар, әукім-әукім, деп шақырды. Сиырлар киіз қайырып жата берді. Нұх ренжіп: әй сендерге не болған? Қане тұрыңдар, өк, деп екінші рет қайталады. Сонда ғана олар еріне тұрып, әрең қозғалып, есікке беттеді. Ренжісі тарқамаған пайғамбар: ой жайбасарларым-ай, аяқтарыңды тез бассаңдаршы, деп мүйізінен ұстап есікке сүйреді. Бақайларын сырдылдатып сыртқа шығарды. Нұх пайғамбар ашуы тарқаған соң кемеден ұзап бара жатқан екі сиырға қарап: бір сөзді екі рет айтқыздыңдар ғой. Жем-шөбіңді жеген соң киіз қайыруың ұзаққа созылар, деді. Ашуланып мүйізінен тартқасын сиырдың мүйізі қатты болып біткен екен. Өгіз жығылған кісіге мүйізін төсейді деген сөз де осыдан қалыпты. Осыған орай сиырдың мүйізінен қатты ұстауға болмайды деген тыйым шықты. Төрттілік мал бұл қазақтар арасында жиі қолданылған үй жануарлары. Осы малдың арқасында ата-бабамыз етін ас етіп, терісін киім етіп күн көрген. Сүт қаймағында пайдаланған. Осылар жайлы мәлімет берейік. Қой бұл қазақтың басты малы десек те болады. Себебі қой санымен адамның байлығын есептеген. 100 қойдан азы кедейге теңелген. Қойдың жүнін жібетіп тоқуға пайдаланған. Жылы нәскей, қолғап және тағы сол сияқтыларды осы қойдың жүнінен тоқылған. Қонақ келсе қой сойған, себебі сиыр мен жылқымен салыстырғанда бұны сою тез әрі оңай. Қой еті көп пайдаланылған. Ал қойдың құйрығынан алынатын құйрық майы емдік қасиетке ие. Бұны науқас адамның тез күш жинау үшін асқа пайдаланған. Сонымен қатар теріге жаққан. Қазір де қазақ қой етін көп жейді. Жылқыда зор сұранысқа ие мал. Себебі бұнымен алыс сапарларға, жорықтарға барған. Елін жерін қорғау үшін ерлер аттан деп атқа қонып шайқасқан. Күнделікті тұрмыста бұл негізгі көлік деп саналған. Себебі атқа отырып тез-ақ жақын ауылдарға жете аласыз. Ал алыс ауылдарға жолда өзге қазақтарға қонақ боп қонып, бір не екі күн ішінде жетуге болатын. Атам қазақ айтқандай, ат ер қанаты. Жылқының сүті қымыз ағзаға өте пайдалы зат. Бұны қазір тіпті шетелдіктер де пайдаланып жүр.
Қымыз витаминдер мен пайдалы минералдарға өте бай сусын. Жылқы лай суды ішпейтін өте таза әрі қасиетті жануар. Жылқы еті бұл барша еттердің төресі, себебі бұл өте тез қорытылады және өте дәмді болады. Түйе бұл да киелі мал. Негізінен түйені сауда керуен жолдарына және бір жерден өзге жерге көшкенде көлік ретінде пайдаланған. Себебі түйе 40 күнге дейін сусыз өмір сүре алады. Шөлдегі тікенектерді жей алады. Түйенің сүті шұбат, емдік қасиеттері жағынан қымыздан кейінгі орында. Сонымен қатар, түйенің жүнінен тоқылған жамылғылар жылуды жақсы сақтайды. Оған қоса, түйенің жүнінен тоқылған киім жеңіл әрі өте жылы болады. Түйенің етін және майын ас ретінде пайдаланған. Сиыр да өте пайдалы жануар. Сиырдың сүтін қазір бәріміз ішеміз. Себебі сүт кальций, магний және басқа минералдарға өте бай. Сүттен айран, май, қатық, қаймақ, құрт жасалады. Сиыр еті де пайдалы заттарға бай әрі дәмді. Иісі жоқ ет. Қойдың еті аздап болса да кей кездері иіске ие. Қорыта айтсақ, 4 түлік малды атам қазақ сонау көне заманнан етін жеп, сүтін ішіп өсіріп келеді. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.